Сәлеметсіздер мен құрметті оқушылар, бүгін біз синустар теоремасын өтетін боламыз. Синустар теоремасы да өткенде косинустар теоремасы үш бұрыштарға арналған. Бізге мынандай үш бұрыш беріп тұр, қазір енді синустар теоремасын тыңдайық. Синустар теоремасы былай айтылады. Үш бұрыштың қабырғалары дейді, қарсы жатқан бұрыштардың синустарына пропорционал дейді. Оны қалай түсінеміз? Ол үшін В-сы қабырғасы, оған қарсы жатқан бұрыш А. А-бы қабырғасы, оған қарсы жатырған бұрыш С. Және А-сы қабырғасы, оған қарсы жатқан бұрыш С. Осы туралы айтылады. Бірінші В-сы қабырғасын алайық. В-сы қабырғасының қарсы жатқан бұрышы А. Сол бұрыштың А бұрышының синусына қатынасы тең болады. А-бы қабырғасының С бұрышының синусына қатынасы. Және үшінші қабырға бізде А-ны жаздық, В-ны жаздық, енді А-сы қабырғасы. А-сы қабырғасының синус В қатынасы өзара пропорционал болады дейді. Яғни қатынастары өзара тең болады деген сөз. Бұл қатынасты әрі қарай тағы жазып жіберсек, 2R-ға тең болады. Мұндағы 2R деген не? 2R деген сөз, мына үш бұрышқа сырттай шеңбер сызатын болсақ, сол сырттай сызылған шеңбердің радиусы R екен. Яғни, біздің шеңбер үш бұрышымызға сырттай шеңбер сызсақ, соның радиусы R деп атсақ, сонда үш бұрыштың қабырғалары қарсы жатқан бұрыштардың синустарына пропорционал, және сол үш бұрышқа сырттай сызылған шеңбердің радиусына 2 еселенген көбейтіндісіне тең деген сөз. Қазір есептер қарастырып, осы формуланы пайдаланып, есте сақтау үшін бірнеше есептер қарастырайық. Алдыменен 3-те 2-ші есеп. А-сы 3 бұрышында бұрыш А 30 градус дейді. Мінекей осы сызбамызды пайдаланайық. Мына жердегі бұрыш 30 градус деп тұр. А-сы 2-ге тең дейді. В-сы түбір асты 2-ге тең дейді. Және В бұрышын табыңдар дейді. Мінекей мына В бұрышын бізден сұрап тұр. Мұны 2 белгімен қояйық. Мінекей мына X деп қояйық. Осы бұрышты сұрап тұр. Ал жаңағы синустар теоремасы бойынша мінекей тақтаға жазып қойдық. Осы формуланың біз пропорция құрғанда міндетті түрде осының барлық үшеуін де бірден алу міндетті емес. Кез келген екеуін, біріншісі мен екіншісін, 2 мен 3-ті немесе 1 мен 2-ні кез келгенін алуымызға болады. Яғни өзіміздегі белгіленген қабырға мен бұрыштар бойынша. Мысалы, В-сы қабырғасы белгілі, қарсы бұрыш белгілі. Демек, осыны аламыз. В-сының синус А-ға қатынасы, яғни, тең А-сының синус В-ға қатынасы бізден сол В бұрышын сұрап тұр, қазір оны табамыз. Орындарына қояйық енді. В-сы бізде түбір асты 2-ге тең. Синус А, синус 30 градус, тең А-сы 2-ге тең. Ал синус В бізде жоқ, е? Осы синус В-ны табамыз. Мына өзімізге белгілі 6-шы класстағы пропорция. Синус В тең 2 мен синус 30-ды көбейтеміз және бөлеміз түбір асты 2-ге. Мен енді мына жерде бөлшек сызығы мына теңдіктен төмен түсіп кететін болғасын, мен осылай жаздым, е? Енді әрі қарай тең мәндерін қояйық. 2 көбейту. Синус 30 градуста 2-ден 1-ге тең ғой. Бөлу түбір асты 2. Тең. 2 қысқарып кетеді ғой. Сонда 1 бөлінген түбір асты 2. 1 бөлінген түбір асты 2 деген шығады. Немесе тең мына жаққа жалғастырайын. Бізде түбір асты 2 радикал бөлшектің бөлімінде қалып тұр ғой. Соны алымға жіберейік. Бөлшектің алымына да, бөліміне де түбір асты 2-ні көбейтейік. Сонда бізде түбір асты 2 бөлінген 2 деген мән шықты. Ал синустың мәні түбір асты 2 бөлінген 2-ге тең болса, онда ол неше градус болғаны? В бұрышы онда тең 45 градус. Мінекей, мынау біздің есептің жауабы болып табылады. Келесі есеп бізде 3-те 5-ші есеп. Үш бұрыштың дейді, ұзындығы 5 түбір асты 3 болатын, метр болатын қабырғасына іргелес бұрыштары 45 және 75 градус дейді. Ал біз енді мына жерге үш бұрышымызды салайық.
Осы үш бұрыштың бір қабырғасы 5 түбір асты 3 дейді. Неке мына жерге былай жазып қояйық. Бір қабырғасы 5 түбір асты 3 болсын. Осы қабырғасы 5 түбір асты 3 болатын іргелес бұрыштар 45 және 75 дейді. Мінекей мына қабырғаға іргелес бұрыш бізде А бұрышы және В бұрышы. А бұрышы 45 градус дейді, В бұрышы 75 градус дейді. Осы үш бұрышқа сырттай сызылған шеңбердің радиусын табыңдар дейді. Мінекей біз мына формуланы пайдалансақ болады екен. Ал бізге ол үшін балалар қарап отырмыз. 5 түбір асты 3 деген қабырғаға, яғни абы қабырғасына қарсы жатқан бұрышысы. Бізге осы бұрышты табу керек. Неке мына жерде бұрыш бізде X болып тұр, бұның 3 бұрышы. Сондықтан бұрыш сыны табу үшін біз білеміз, кез келген 3 бұрыштың ішкі бұрыштарының қосындысы 180-ді береді. Ал бізде 2 бұрыш белгілі, 3-ші бұрышты табу үшін 180 градустан алып тастаймыз. 45 градус плюс 75 градусты тең 180 градус. 45-ке 75 градусты қоссақ 120 градус болады. Мына жерге аламыз 120 градус. 180-ден 120-ны алсақ, сонда бізде 60 градус болып тұр. Демек, С бұрышы 60 градус болды. Енді синустар теоремасын пайдаланамыз. Яғни АВ-ның синус сыға қатынасы, неке мына жерден сияқты ғой, АВ-ның синус сыға қатынасы 2R-ға тең. Осы формуланы пайдаланамыз. Ал АВ бізде 5 түбір асты 3-ге тең. Синусы синус 60 градус тең 2R. Ал енді мәндерін қояйық. 5 түбір асты 3. Синус 60 градуста бізде түбір асты 3 бөлінген 2-ге тең. Әрі қарай жалғастырайық. Бұл деген сөз 5 түбір асты 3. Оны түбір асты 3 бөлінген 2-ге бөлу деген сөз. Бөлшекті кер айналдырып, 2 түбір асты 3-ке көбейтеміз десек болады. Мінекей мына жерде. Әрі қарай түбір асты 3 мен түбір асты 3 қысқарып кетеді. Сонда бізде 10 шықты. Ал теңестірейік 10 тең 2R-ға. Бұдан R-ді табатын болсақ, 10-ды 2-ге бөлеміз. 5, яғни мына сырттай сызылған шеңбердің радиусы бізде жауабы 5 сантиметр екен. Мінекей құрметті оқушылар, біздер осылайша синустар теоремасын, косинустар теоремасын үш бұрыштарды шешу үшін қолданады екенбіз. Құрметті оқушылар, біздің сабағымыз осымен аяқталды. Сабақтарымыз біздің ұнаса міндетті түрде біздің арнаға тіркеліңдер, өздерінің пікірлеріңді қалдырыңдар. Келесі сабақта кездескенше.